жеңіс тебіренткен бар жанды, қуаныштан жанарлардан жас тамды, халқым аңсап күткен ізгі үмітпен, бейбіт күннің ұлы маршы басталды. Әр жүректе лаулап жатты алаулар, еріп түсті мұз болып қатқан қыраулар, қуаныштан көкке атылған салюттер, сүйіншілеп дабыл қаққан қоңырау. Ет боп тізе бүккен дұшпанның, көрмеу үшін барады адамзат ласқанын, жалауларын отқа жағып күл қылып, қандай әсем табаныңа басқаным. Асқақ ойнап отанымның гимні, ер ұлдарым гүлден тәжі киінді, азаттық пен еркіндікті қорғаған, олар үшін бүкіл әлем иілді. Туғып ұстап туыстығын елімнің, отанымның ақтап шықты сенімін, тарих ана жеңімпазын паш етіп, келер күнге жазды өшпес ерлігін. Нұрын төгіп тыныштықпен алтын күн, ақ тілегін шашу қылып халқымның, ұлы жеңіс құдіретін жырқылып, толғандырған жас қанатты ақынның. Өтер жылдар, өтер тіпті ғасырлар, келер ұрпақ ерлік даңққа басырар, естен кетпес жеңіс күні және де отан үшін жанын қиған асылдар. 9 мамыр ұлы жеңіс күні құтты болсын. Осынау ерлікке толы күн тарихымыздың мәңгілікке ұмытылмас парағы болып қала бермек. Жеңіс күні бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ортақ мереке. Жыл өткен сайын соғыс ардагерлеріміздің саны азайғанмен, олардың жасаған ерлігі бүгінгі ұрпақтың санасында мәңгі қалмақ. Ер жүрек және жігерлі бабаларымыздың мерекесі әрдайым қуанышпен бейбіт күн әкеле берсін. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаей, я поплыву в такой же сизом мгле, из-под небес по птичьей окликая всех вас, кого оставил на земле.